Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгін сәуірдің 8-і 193-ші топтық химия пәнінен емтихан. Химия пәнінен емтихан сағат 2-де басталады. Барлық студенттерге 25 билет тағайындалған. Жалпы студенттерге билеттерді тізім бойынша белгілеп көрсетілген. Барлығымыз мұқият қараймыз. Тізім бойынша студенттерге номер мен билеттер бөлінді. Осы билеттер бойынша жақсылап дайындалып, жауаптарыңызды жазып тапсырамыз. Тізімге қараймыз, мұқият қарап аламыз, кімге қандай билет түскенін осы жерден көрсеңіздер болады. Жалпы сұрақтар бойынша әр билетте, мысалы үшін бірінші билетте 3 сұрақтан 2 сұрағымыз бізде теоретический, 3-ші сұрағымыз есеп, практически есеп болады. Осы сұрақтар бойынша емтихан тапсырамыз. Сұрақтарымызды Платонусқа енгіземіз жауаптарын. Жалпы сіздерге сәттілік. Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгін сәуірдің 8-і химия пәнінен емтихан 193-ші топта. Жалпы химия пәнінен емтихан сағат 2-де басталады. Емтихан алушы мен Миямова Айнұр. Емтихан біз өткен кеңес сабақтарында жалпы емтихан билеттері бойынша сұрақтардан таныс болғанбыз, е? Осы сұрақтардың кімге қандай билет берілгені мына жерде тізім бойынша берілген. Жақсылап мұқият қарап аламыз. Мұқият қарап алдық па? Кімге қандай билет? Жалпы билет, бірінші билет бізде, бірінші билет, екінші билет, яғни билеттің номерлері бойынша таныс болыңыздар. Танысып алдық па билеттермен? Апай, мен айтсам бола ма? Иә, таныстық. Таныс болсақ, біз өткен кеңес сабақтарында жалпы таныспыз, бұл билеттің сұрақтарымен, есептерімен қалай шығарылу керек екен. Сендер алдын ала дайындалдық. Мырзабек, дайынсың ба сен? Кім дайын? Иә, дайынмын. Айта ғой. Дайындарың айтсаңдар болады. Мен тәжірибе Мырзабек, 193-ші топ студенті. Маған берілген билет 4-ші билет. Бірінші сұрағына келетін болсақ, дейін көмірсутектері және құрылысы. Дейін көмірсутектері алкадендер құрамында 2 қос байланысы бар, жалпы формасы CN H2N-2 болатын қанықпаған көмірсутектер. Алкадендердің қанықпаған көмірсутектерінің маңызды түрлерінің бірі ол алкандендерді қысқартып айтқанда дейін көмірсутектері деп те атайды. Дейін көмірсутектерінің бірінші мүшесі пропадендер. Екінші сұраққа келетін болса, көмірсутектерді алу. Көмірсутектер молекулалары көміртек пен сутек атомдарынан тұратын органикалық қосылыстар. Көмірсутектерді сұйық күйде геологиялық формациядан алынады. Екінші жағынан табиғи түрде пайда болатын көмірсутектерді алынады. Мысалға метанды алу. Метанды зертханада натрий ацетаты мен натрий гидроксидінен балқытып алынады. Енді үшінші ол есеп дейін көмірсутектері мен бутаден формуласын жазу. Дейін көмірсутектері CN H2N-2. Ал бутаден көмірсутектерінің формуласына келетін болсақ, C4H6. Иә, дұрыс. Жалпы 3 сұраққа да жауап бердік, е? Осы берген сұрақтарыңды Платонус арқылы маған жібере қой. Соңынан тексеріп, бағаларын қойып, барлығына бірге жариялаймын. Енді келесі билет кім дайын? Апай, мен дайынмын. Айта ғой, Айдос. Кім? Дидар айтасың ба? Апай. Айта ғой, Дидар. Мен Жылқыбай Дидар, маған түскен билет, бірінші билет изометрия дегеніміз не?
изометр дегеніміз ол грекше бірдей деген мағынаны білдіреді, ал метро өлшем деген мағынадан шыққан. Оны бұрмалау көрсеткіштер өзара теңдей бірдей аксонометрия болып бөлінеді. Тікбұрышты изометрі олар 180 градусқа бұрылып координаталар арқылы өтеді. Ал екінші сұрақ, метан оның құрылысы. Метан ол көміртек H4 болып бөлінеді формуласы. Ол түссіз және иіссіз ауада 2 есе жеңіл болып есептелінеді. Оның қайнау температурасы 161 градус. Ал массасы 0,71 болып бөлінеді. Үшінші сұрақ, метил ботаның құрылымдағы формуласын жаз. Ол көміртек H3 формуласы. Соны жазып қойдым. Жарайсың. Дидар, сен де жаңағы 3 билетке де 1 билет түсті ғой. Нешінші билет еді сенде? Бірінші билет апай. Бірінші билеттің үшеуіне де жауабын маған Платонусқа жібере ғой, иә? Бағаларды айтамын. Жарайды. Енді келесі кім дайын? Айта ғой. Жақсы апай, мен айтайыншы. Айта ғой. Мен Атабаев Айдос 193 группада оқимын. Маған түскен билет нөмірі 2-ші билет. Сұрақтарын қайталай кетейін. Этиленнің химиялық құрылысын көрсетеді. Қасбеттер бір элементтің молекуласын бұзады, немесе ол бұзады, немесе орнын басып алу болғандықтан оларға көбінесе орнын басып алу немесе орнын үзу қатысады. Екінші, ол этиленнің химиялық құрылысы ол SH2 тең SH2 болады. Себебі бұл жерде 2 сутек бар және 1 көміртек бар. Үшінші, этиленнің тығыздығы. Этиленнің негізгі стандарт бойынша тығыздығы 1,125 грамм бөлінген литр болады. Оның мольдік масса көміртек 22,4. Яғни екеуін бір-біріне көбейткен жағдайда 28,2 грамм бөлінген моль бөлінеді. Барлық 3 сұраққа осы жерге жауап бердім. Жарайсың. Келесі кім дайын? Мен дайын. Айта ғой, Ахметжан. Мен Абдрахман Ахметжан, 193 топ. Билет 10-ші билет. Бірінші жауап. Көп атомды спирттер көп сутектердің құрамында бірнеше гидроксид тобы бар. Фенолдар молекула құрамында көміртек атомымен байланысты немесе бірнеше гидроксид тобы бар. Үшінші, тұздардың биналар қосылыстары металл мен қышқыл қалдықтарының валенттілік, олардың туындылары формула құру алгоритмін пайдаланамыз. Тұздың формуласы натрий HSO4. Ал енді формулаға келгенде натрий карбонаты натрий 2CO3, алюминий сульфаты алюминий 2, жақшаның ішінде SO4, сыртында 2. Дұрыс. Кальций нитраты, кальций жақшаның ішінде натрий OH, барий хлориді, барий хлор 2. Барий, себебі барийдің жаңа тоту дәрежесі плюс 2 бола ма? Сол себептен барий хлор 2 болады. Жарайсың. Сен де жауабын Платонусқа жібере ғой. Енді келесі. Жарайсың. Мен Юсупов Бақтияр, 193 топ 2-ші курс студентімін. Маған түскен билет 12-ші билет. Бірінші сұрағым изомерлер дегеніміз не? Және мысал келтір. Құрамы мен молекулалық массасы бойынша бірдей, бірақ физикалық және химиялық қосылыстарының әртүрлі болуын
сипаттайтын құбылысты айтады. Бұл сипаттайтын құбылысты изомерлер деп аталады. Изомерлер құбылыс негізінен органикалық қосылыстардың арасында кең таралған. Ол құрылымдық және кеңістік болып табылады. Және үшінші сұрақ, элементтердің массалық үлесін есептеп шығар. Ол жерде элементтердің дегенде натрий гидроксидін берген. Натрий гидроксиді шығарылу бойынша көрсетейін. Ол жерде осылай шығардым. Жеке бөліп алдым ба? Дұрыс. Жалпы есебіңді барлығын маған Платонусқа жібере ғой, мен тексеріп, бағаларыңды соңынан қойып жатармын, Сонымен жалпы түсінікті билеттерге жақсы дайындаласыңдар. Арасында қателерің болса, мен айтамын, жеке ескертіп, тексеріп, жақсы сау болыңыздар. Сау болыңыздар.